Әдемі, қандай күшті. Көрсетіңізші. Аппақ. Бұл Мединаға күшті, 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 күшті. Мединаға, так. Былай сенің балапаныма күшті материал деген жоқ. Еще 100% мақта деген. ХБ, ХБ материал күшті. Әдемі, да? Екі түсінен. Ой, супер. Мені қызыма әдемі материал күшті, жеңіл, ауыр емес. Мынаны қараңыздар. Мәссаған. Ремешок бар ішінде. Еще легкий, жұп жұмсақ материал. Мәссаған, ремешогы. Мынау ақ түрі, мынау қара түсті екен. Әдемі. Жеңіл үйге киіп кетуге, ойнауға күшті, үйге жеңіл. Ух ты! Әдемі, да, мынау деген күшті материал. Мынаусы жақсы екен, да? Материал өте күшті, качество қатты тігісінің, иә. Мыналарды қараңыз, күшті. А, кәдімгі брендовый. 120 қатынды аяқ киім, сапасы өте керемет. Қазір күшті. Мына, міне, осылай жабыстырмалы. Міне, кішкене мына жер резинкалы, еще модный бұл деген, модный. Қазір хит, хит болып жатқан аяқ киімдер. Материал күшті. Дәл осы. Мынау деген качество вообще күшті екен. Шалбары вообще Да? легкий, иә. Модный. Сәлем, достар. Бүгін біз Пиндуодуодан берген заттарымызға распаковка. Сіз біздермен болыңыздар. Біз 12, 32 затқа распаковка жасаймыз. Қарап, бақылап. Ішінде мына жерде қандай заттар бар екенін мен білмеймін. Ашып қызықтайтын боламыз. Ал кеттік. Бірінші зат бізде кішкентай пакет. Қазір ішінде не бар екенін көреміз. Так, жақын алайық. Так, бұл бізде балалар іш киімі екен. Бұл бізге абай. Так, а, біз неше штук? Екі, үш штук келіп тұр. Үш штук. Мә, әдемі, иә? Кішкентай. Міне. Үш штук, міне, детский үш штук. Так, қараңыздар, міне, көрсетемін. Үш штук. Бұл Элла деген қызымызға, качествосы күшті екен. Так, ұнады. Бірінші качество өте жақсы. Так, бізде упаковкамыз, бұны ашамыз, распаковка. Так, бұда не бар екен, қараймыз. Там, да-да. Ух ты. Ух ты, мә, ұлымның несі, аяқ киімі. Әдемі, міне, қандай күшті. Көрсетіңізші. Аппақ. Міне, Дуду, балам, міне. Сенің аяқ киімің. Әдемі. Иә? Күшті, качество өте сапалы. Біздің екінші распаковкамыз. Еще біз табиғат аясында түсіріп отырмыз. Так, екінші упаковкамыз. Так, біздің үшінші упаковкамыз. Көрейік. Так, мә, бұл да детский іш киімдер. Төрт штук, еще әдемі қылып салып, упаковкалап беріп жіберіпті қазір. Біреу, а? Так, кетеміз. Менің, мә, әп әдемі қыздарыма, Медина, Мадинаға күшті екен. Качествосы өте люкс качество. Так, дәл осындай цветтер, ақ түсінен, өте әдемі, күшті. Ұнады маған. Так, бұдан төрт штук бергенбіз. Так, бұл үшінші. Так, біздің төртінші распаковкамыз. Бұның ішінде не бар екен, қараймыз. Ух ты, футболка сияқты, да, футболка. Онда не ғой? Так, футболка. Так, тұра тұрыңыз. Та-дам! Бұл Мединаға күшті, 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 күшті. Мединаға. Так, былай көрсетейін, иә, сіздерге не істеу үшін. Качествосы өте әдемі екен, качество өте супер, еще кәдімгі матасы өте сапалы, күшті. Міне, үш штуктан, жақсы, апарған, өте сапалы, қолжетімді. Так, әдемі, ұнады. Міне, үш цветінен. Так, ақ, қара, ашық розовый. Міне, күшті, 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 ұнады. Так. Так, біздің, так, бесінші ғой да? Бесінші. Так, бесінші упаковкамызда не бар? Мә, ерлер іш киімдері. Так, качествосына мән берейік. Ха-ха-ха. Качество өте жақсы, өте жақсы. Мә, неше цвет бар? Неше түсі да? Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Так, төрт цветпен. Міне, міне. Еще несі, размер, бәрі күшті. Качество өте күшті. Супер. Енді алтыншы распаковка бізде. Так, бұның ішінде не бар екен? Көрейік. Балам, кетіп қалма. Так, бұның ішінде не бар? Так, так, так. А, менің Дудума. Дудума келген әдемі. Двойка. Думан келе ғой, балам. Думан. Саған күшті двойка келген, балам. Мәссаған, күшті. Мә, материал күшті деген. Дуду, міне қара, балам. Сені балапаныма күшті материал деген жоқ. Еще 100% мақта деген. Әдемі. Люкс качество. Люкс качество. Иә, саған, балам. Так, мынау жетінші да бізде. Так. Бізде жетінші, бұл не екен? Валя. Күшті ғой, иә? Ұлыма, әдемі. Кепка. Ух ты. Качество күшті. Мынау бізде деген қымбат тұрады. 3000, 4000 тұрады ғой жоқ дегенде да. А мына качество қараңыз, жуылғанда да. Андай несімен? Еще майыспау үшін. Балам. Кел, балам. Ух ты. Ала қара. Дуду. Ой, Дуду. Міне, міне. Мен балама Красавчик. күшті болып иә. Басын киіз қойшы. Опа. Так, бұл ұнады. Качество өте супер. Так, мынаған сала тұрайын мен. Так, бізде әлі көп распаковка. Так, сегізінші распаковка бізде. Ух ты, бұлар бізде футболка сияқты. Қыздардың футболкасы. Ашып қарайық. Қазір мынаны. Екі штук. Құдай, әдемі, күшті. Мынау кәдімгі хб, хб материал, күшті. Әдемі, да? Екі түсінен. Рисунка қандай әдемі, қараңыз. Күшті, достар. Эдельвейс деген. Иә, Эдельвейс деген қызымызға. Материал өте керемет, тоже нарық сапасы. Так, бізде. Так, бізде сегізінші, да? Тоғызыншы. Тоғызыншы ма? Футболка тоже. Футболка, біз футболкаға байитын болдық. Зато алмаймыз биылға дейін ма? Так. Бұл үш штук. Үш штук. Мәссаған, мынаның материалы вообще күшті. Қараңыз. Да, достар? Мынаның материалы қараңыз. Ашық розовый, так, ашық фиолетовый цветте, қараңыздар, күшті. Тоже люкс, люкс качество. Мен ешқандай арзан, ешқандай сапасыз киім көріп тұрған жоқпын. Өте сапалы. Дуду ғана жинап отыр, иә, балам? Жинап отыр. Так, тоғыз, так, 10 Он. да бізде? Мгм. 10. Так, 10 бізде. Так, ашып қарайық. Мәссаған. Мен қызыма не берген болатын? Шорты берген болатын, джинсы. Мә, легкий, әдемі. Качество, ой, супер. Менің қызыма әдемі материал, күшті, жеңіл, ауыр емес, қалың емес. Қазір жазға жеп жеңіл, материал өте күшті. Люкс качество. Не отыр, балам? Да, чисто. Так. Шешпе, балам. Шешемесін ашып. Жақсы. Так, бұл бізде коробка. Менің сумочкам. Менің сумочкам. Мә, материал күшті. Так, балам, олай шашпа, балам. Балам, болмайды олай. Олай болмайды ғой. Материал күшті. Ашылмаған. Қалаған жерде ұстатын сияқты. Мынаны қараңыздар. Мәссаған. Ремешок бар ішінде. Еще легкий, жұп жұмсақ материал. Мәссаған, ремешогымен өзіме сырт далаға шыққанда сотымды салып алуға өте ыңғайлы, өте качество, өте күшті. Бар болған 970 теңгеге алдым. Өте сапалы. Так. Бұны қайтып орнына салып қояйық. Бәрін саламыз. Так, иә, дұрыс айтасың, балам. Иә. Ау. Так, бұл бізде. Енді бұл менің. Не деп ойлайсың, апа? Бұл менің Пижама. Пижама. Үйге арналған. Мә, материал күшті. Ух ты. Екі Мә, қуан. материал жұп-жұмсақ. Асымен екеуміз кеттік. Мынау үсті өте жеңіл. Еще легкий, нежный көрінеді екен. Так. Мынау Шал. шалбары. Мә. Ой, жеп жеңіл ғой. Екіншісі бар. Так, еще. А, бұл тройка. Еще шортымен, да? Күшті. Ой, неге? Ух ты. Әдемі, күшті. Качество өте супер. Так, бізде нешінші упаковкамыз? 12. Так, 12. Так, мынаны ашып көрейікші. Әлі. Так, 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 так. Ух ты. Мә, қазына қызыма, мені қазына қызыма шалбар. Жеңіл, өте жеңіл шалбарлар. Екі екеуден берген. Ішін қараңыз. Ішін материал күшті да? Қараңыз. Тоже люкшка. Жеп жеңіл, қараңыз. Еще міне өте әдемі, сапалы, күшті. Так, мынау ақ түрі, мынау қара түсті екен. Әдемі. Жеңіл, үйге киіп кетуге, ойнауға күшті, үйге жеңіл. Так. 12 ма, 13 та? Ұмытып қалдық. Жинап отыр. Так, бұл бізде Димаш. Дуду. Димаш. Димаштың да? Жоқ, иә, Димаш баламның шорты, иә. Білдім. Димаш киетін. Так, біреуін ашып көрсетейін тек та. Сосын екінші дәл осы сияқты. Үйге киюге міне жеңіл. Ну, мынау күшті ғой. Качество ХБ. Материал. Как штапельге жеңіл. Өте әдемі, сапалы. Так. Так, соны мынау деген как Зелен. жасыл түсті, ашық жасыл түсті. Түсі. Так. Так, бізде 14 да? 14 па? 14, 12? 14-ке келді. 14. Тарам, бұл бізде джинсовый шалбар. Жоқ, неке жіп жеңіл. Нағыз жазға киетін, қалың емес. Иә, Медина қызымыздікі. Сапасы керемет. Мәссаған. Киіп кете береді. Сәл кеңдеу. Иә, ерте келесі жыл. Так, өте негізі качество өте күшті. Жеңіл. Салқындап тұрады сияқты, әдемі, күшті болып кетті. Так. Әдемі. Ой. Бізде 14, 15. 15. 15. Ата, сіз айтып тұрмыз да, 15-ші. Мен қазір мынадан жаңылып қалып жатырмын ғой. Мә, мен жолдасым алған триколарым. Қазір, так. Үшеуін бергенмін. Мынау деген жеңіл материал, вообще легкий. Ух ты, мынау менің жолыма келеді ме екен? Келеді ғой. Келеді, келеді, келеді. Өзі жаңа нежный. Материалдар күшті екен. Ой. Так, бір түсі. Мынау екінші түсі. Біреу темный, біреу не да? Так, мынау темный серый. Алдыңғы түсі. Легкий, кәдімгі легкий. Күшті да? Мгм. Не, күшті. Нежный, легкий. Үшеуін. Кім сатып алды? Сәл күшті. Дәл соның мына қара түсі. Мама. Қара түсі үш бүтіннен. Так, бізде енді, так, 16-шы. 16-шы распаковка. Так, бұл не деп ойлайсыздар? Бұл шорты. Так, Мади деген жігітке. Ух ты, материал жымды екен. Так, міне. Келеді ғой, да, міне, так, 150-ге. Так, 130 емес. Так, 130 деп тұр или 150. Материал күшті екен. Материал күшті, дәл соның. Так, келесі цветі да күшті, да. Келесі цветі вообще күшті. Әдемі, качество өте супер. Ашып көрсетейін ба? Сейчас. Так, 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 так. Ух ты! Әдемі, да, мынау деген? Күшті материал. Мынаусы жақсы екен, да? Мынау вообще-то иә. Мынау, мысалы, сыртқа шыққанда вообще качество супер. Мына качество вообще күшті екен. Анау шамалы чуть чуть қысқа ма? Иә, ол қысқалау сияқты. Но бірақ качество енді мынау не істеуге күшті, да? Так, біреуі бар екен. Так, біреуі. Ашам, мынау 17-ші не? Так, балам, тұра тұр, тұра тұр. Так, бізде распаковка чектің 17. 17-ші түрі. Бұл біздің әдемі қара қызымыз. Эдельвис қызымыздың шалбары. Ох ты! Материалын қараңыз. Қараңыз. Тоже не? Нормально, любой неде сезонда киіп кете бересің. Күшті. Иә, ұзындау болса, ұзындау болмайтын сияқты. Бірақ качество өте күшті, супер. Ұнады. Люкс качество бұл да. Балам, балам. Люкс качество. Так, бізде 18-ші. 32-ден мә, біраз бар екен ғой бізде. Ашып, ашып отырайын ба? Жоқ, өзім ашамын. Та-та-дам. Так, футбол. Мади. Мадидің футболкасы. Бізде Мади деген жігітіміздің футболкасы. Так, так, ух ты! ХБ материал. Материал күшті, материал қалыңдау. Қатты. Так, материалымыз қатты. Так, неше, үш түрі келген, міне, иә? Үш түрі келген. Так, люкс качество тоже. Әдемі екен, да, тоже? Ашып, ашып отырайын. А? Ашып отырайын. Қызық кеттің ба? Иә. Ашып отырамын, ашып отырамын. Сен қазір маған көмектесесің, иә, қызым? Бұны пакетін айтайын. Көп заказ берген. Мынау не, да? Мхм. Так, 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 вот так. Дальше бізде. Так. Бізде 18-ші, да? Қателеспесем, 19-шы. 18-ші. Топи. Топи деген. А, біз Топи әдемі қызымызға, Топи деген әдемі сұлу қызымыз бар біздің. Ух ты! Қалың емес па? Қалың, ондай қатты қалың емес, орташа. Өте орташа, міне. Міне. Жай кең, материал өте күшті, качество қатты тігісінің, иә. Мыналарын қараңыз, күшті. А, бұл кәдімгі брендовый. 120 дейді, но бірақ томпи келеді ғой кигенде, да? Томпи, томпақ. Ұзындығы болмаса, енді болашақта келеді, бірақ качество өте, өте супер. Супер. Так, бізде 19-шы. Міне, бер жағында қайшың. Так. Енді бізде қазір коробка басталады. Коробкаде қазір қандай заттар бар екенін білетін боламыз. Баланы басып кетті артынан. Иә, көп. Әдемі аяқ киімдері. Ух ты! Күшті. Так, біз 29-ға берген болатынбыз. Ух ты! Әдемі, сапалы, да? Қатты аяқ киім. Сапасы өте керемет. Қазір Балаларға кигізіп, киіндіріп көрсетеміз. Фотоға түсіріп, арнайы көрсететін боламын. Так, бұл біздің екінші қызымызға, сол Мадина деген қызымызға өте супер екен материалы. Так, мынада не бар екен бізде? Так, бұл аяқ киім. А, бұл тоже аяқ киім сияқты. Так, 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 так. Салам. Тоқама. Так, бізде, ух ты! Качество супер, күшті. Мына, міне, осылай жабыстырмалы. Міне, кішкене мына жер резинкалы, еще модный бұл деген, модный. Қазір хит болып жатқан аяқ киімдер. Әдемі, өте әдемі. Сапасы жағынан да, тігісін қараңыздар, міне. Тігісі, сапасы вообще күшті, мощный. Ұнады. Так, міне, екінші несімен тоже 30-размер, бәрін күшті упаковкалап, күшті жақсылап берген екен. Качество өте супер. Так, бізде қанша? 20-шы ма? 21. 21 ма? Так, бізде тоже коробка. Аяқ киім болу керек бізде. Так, так, так. Ух ты! Мәдиге. Мади деген біздің күшті жігітіміз бар. Міне, тоже көрсетуіңізге болады, міне. Жапсырмалы. Өте. А, бізде сары сияқты көрінеді. Мынау деген әдемі түс екен, иә? Күшті. Міне. Қатты качествосын қараңыздар. Тігісі, міне. Иілмелі. Сандалиттер күшті. Материал күшті екен. Міне, екіншісінде тоже сондай 34 размер. Өте супер. Так. Балам, шашпа. Так, енді біздер қайтып, міне, қалыңдау қойсақ, міне, көрейік. Так, бұл бізде ашпаймыз, балам. Бұл не екен? А, бізде жаңа тоғыз кәдімгі шортилар ғой бізде. Тоғыз шорты. Бәсе, бұл неге үлкен, неге деп манадай мен ойланып келе жатырмын. Короче, бізде үшеуден бердік, иә, үшеуден бергенде, так, үшеуден берген, бізде тоғыз шорты бар. Так, қараймыз. Бір размерде да бәрі. А, күшті осы. Соны айтамын. Кімге енді, Эдилге кішкене не кеңдеу болады да, но қалған қыздарыңыз әдемі екен. Әдемі да, күшті. Күшті, күшті. Материал да вообще күшті кәдімгідей. Качество супер. Так, біз бір цветтен ғана бергенбіз ба деймін? А, Үш үшеуін- түрлі иә, цвет үш қой, үш түрлі цвет, иә, үш үшеуінің бірақ размері бірдей Иә, иә, кеткен иә, екен. иә, иә. Үш цветтен да, материал вообще күшті. Күшті, өте күшті. Нормально. Иә. Ей, балам, шашпа. Так, мынаусынан көрейік, мынаусынан. Тоже материал жылы. Бұл Мединаға ұнайды ғой. Ух ты! Мына Эдельвиске келеді енді, мына размерлері кішкене кішігірім, үлкен болады, но бірақ күшті. Бірақ качество өте супер. Белді қыспайды. А, міне, суреттерімен күшті да? Вообще күшті. Шикарно. Материал тоже ұнады. Так, так, вот дәл осыны, Қара цвет ау деймін анау, иә. А, мынау қара цвет сияқты, иә. Қара цветі. Купондары ғой тут. Міне де жатыр купон. Мыналар купондар ма? Так, бізде, міне, мә, аққу суретімен. Әдемі, тоже материал күшті екен. Кәдімгі. Мә, біз деген футболка, шорты дегенге тойды. Әдемі. Күшті. Сапасы өте жақсы. Сапасы өте жақсы. Балам, мына шашып өссін бе? Балам. Так. Так, бізде келесі коробка. Так, 20 қанша, қызым? 23 или 22 сондай. 24. 24 Бізде футболка. О, құрсын қыздардың. Так, футболкаға тойдық. Қайынтіңін тойдым десе. Иә, футболкаға тойдық. Так, бізде тоже үш. Мә, күшті. Материал легкий, кәдімгі жеп жеңіл. Әдемі. Бұл бізде Мадинаға да? Мадинаға. А, ашма. Бұл Мадинаға. Мадинанікі ол, Мадинанікі. Мадинаға, иә? Томпиған. Мынандай түсінен әдемі Сол екен. томпи ғой енді, а, Мадина ғой аты. Иә, түсінен әдемі, өте әдемі, жіп жеңіл. Так. Өте жақсы, жақсы келген екен. Так, так, так. Бізде 20 қанша? 25. Бізде соңғы жіберген. Мынау неге кішкентай екен біреу? Мына кімдікі? Екі томпи мен Мединанікі да бұл. Иә, томпи мен Мединанікі. Так. Балам бәрін жинап отыр, балам шашпай отыр. Так. Материал жеп жеңіл. Жеп жеңіл. Мына сәл үлкен жеу сияқты да. Но бірақ күшті. Иә. Сапасы күшті. Үшеуі де үлкен сияқты анауға қарай. Ана, Ана біреу кішкентай сияқты да. иә. Сол кішкентайды ашып көрші. Соны ашып көрейін. Иә. Мыналардың размерлері бірдей сияқты. Иә, ол қазір суретке түсіріп көрсетерсің. Соны айтамын, так. Ой, бәрі бірдей ғой. Бірдей мынау тек күтті жиналған. Мхм. Әдемі, әдемі. Бірақ цветі вообще легкий. Материалдары да вообще Күшті, жақсы. көрдіңіз ба, міне, жеп жеңіл, көп терлетпейді. Жаңағы алмай кеткен төрт затымыз сөресіне қойды. Так, бізде төрт штук келген екен, так, қыздар, көрермендерім, достарым. Так, бізде мына футболка жем, мынаны ашпай ақ қояйын, бәрі бірдей. Материалы бірақ күшті, супер. Төрт штук келген бізге. Так, бұл 20, 6. 26. Бұл деген сөз атамызға, ауылдағы атамызға. Азы, ашым 28. 28 ба? Мхм. 29, 30, 30, жоқ, 27. Ай, 27. Бір цветін ашып көрсете Иә, ғой. бір цветін ашып көрсетейін. Бұдан, так, төрт штук келген екен, төрт штук. Так, бір штугын ашып көрсетейін. Міне, тоже жеңіл хб материал. Әкесінің. Материал күшті. Дәл осы күшті екен. Кенду, кенду дей ма, қалай? Так, осы бір түсіне. Бір түсінен, дәл осы түстен қазір бәрін ашпай ақ қояйын, иә. Мына жақта бізде қанша распаковка бар. Бір размерде төрт штук қой. А? Бір размерде төрт штук футболка. Мгм. Расцветкалері әртүрлі. Размерлері бірдей, распаковка нелері, түстері әртүрлі ғой. Бір размерде қара түсіменен, мынау бізде фисташка, иә, мына көк түсінен, сосын міне темный кішкене нелі, ашық қоңырлау. Ашық қоңыр. Так, иә. Так, бізде Папамызға десе. Иә, бұл алда папамызға, яғни атамызға дейміз. Так, бізде қазір, так, бұл бізде неше екен, балам? Оны ұстауға болмайды, әке, балам, оны ұстауға болмайды, балам. Сен бәрін міндетіне жинай ма десем, сен өтіріп қазір, балам. Бұл сенің ең асты үстіңмен. А, иә, мен двойкам еще бүгін. Так. О, вообще күшті екен. Иә, мынау деген качество вообще күшті екен. Шалбары Легкий, вообще да? легкий, иә. Модный еще бұл деген, киіп тұрады. Иә, аман бол, жаңбыр жауады. Жаңбыр, распаковка жасағанда жаңбыр болып жатыр. Так, бұл үшіншісі. Футболкасын көрсетейін. А? Футболкасын. Аузы ғой. Аузы ғой. Жаңбыр жауып кетуіне ойласа, үйдің ішіне кіріп қалған распаковканы ашып жатырмыз. Жаңа мен сіздерге шалбарын көрсеткен болатынмын, өзіме көрсеткен болатын. Качество өте күшті, ұнады. Так, осыны үстіңгі бөлігіне екі двойка берген болатын. Мынау оверсайз футболкасы, материалы өте күшті, тығыз, созылады, эластик, өте күшті, ұнады маған. Так, бұл бізде 29, 28. Жаңағы атамызға тағы бір распаковка жасаған болатынбыз. Так, мына өте материал өте күшті. Мына мына жерде әкеліп көрсетуіңізге болады. Качество өте супер, тігістері ешқандай носы жоқ, вообще өте жақсы, материалы өте күшті. Жыртылмайды, өте мықты. Бұны трико ретінде де, рубашкамен де киеді үлкен кісілерге. Өзіміз атамызға заказ беріп алып жатқан болатынбыз. Сапасы өте күшті. Және бұл бізде бір емес, екеу. Дәл осы мына қара түсінен болатын, именно қара түсінен, темный түсінен болатын, темный синий түсінен. Өте күшті сапасы, өте, айта алмаймын, өте, өте күшті. Так, бұл бізде 29-шы распаковка. Так, бізде коробка екен. Бұл коробкада не бар екен? Бұл коробкада не бар екен? Так, бұда не бар екен? Эдельвейстік. Әдемі, күшті. Материал сондай жұмсақ. Материал качествосы күшті, әдемі. Астын қараңыз, көрдіңіздер ма? Асты бүдір бүдір еще деген волнистый. Жаңа балаға жүргенге кәдімгі как массаж, күшті екен. Материал өте күшті, сапалы, өте, сапасы да күшті. Так, бұл бізде 30-шы болды. Міне, қазір 31-ші распаковканы ашамыз. Бұл не деп ойлайсыз? Тоже аяқ киім. Аяқ киімі, менің аяқ киімім. Качествоны қараңыз, міне, мына қазір қараңыз, күшті да. Материал қараңыз, мына легкий, жеңіл, киіп кету керек. Еще мынандай қылып не істеген, жеп жеңіл. А бұның іші не екен ғой, кәдімгі биіктеу екен ғой. Мына сыртынан кішкене жіңішке болып көрінгенмен, іші биіктеу екен, биік көрсетеді. Короче, обманка сияқты биік. Ол өзіме алған. Качество супер, өте нәзік. Так, соңғы распаковканы көрсетемін. Бұл өзім біліп тұрмын, өзім біліп тұрмын. Қазір сіздерге ашқан кезде айтамын. Бұл өзіме бет күтіміне байланысты. Жаңағы дейтін түсіріп тұрғанда малюкров дей ма, не қыл деп айтатын еді. Сондай адам, иә, сондай адам нашарлау деп қойса түсірген кезде. Мобилограмды бүгін, мәссаған, качество қараңыз, күшті. Ашылмаған упаковка. Бұны ашсам ба екен, ашпасам? Ашпай ақ қой. М? Просто айтшы, не зат екен. Ашып көрейін енді, сыртынан не қыламыз ғой, бәрібір мен коробкасымен тұрады. Вообще күшті екен, мен бұлай күткен жоқпын, күшті екен. Так, ашайын. Қазір былай несімен коробкасын көрейік, ішінде не бар екен. Да, еще бұл деген күріштен жасалған набор бет күтімі. Бұны қалай ашсақ, былай қалай ашсақ келмейді екен, соны көрейік. А, былай ашылады да. Ух ты, дәл неде көрсетілгендер, күшті да. Қазір, так, бұл бізде, так, rice extracts. А, мынау деген бет тазартатын, а жуынатын ау деймін, мынау жуынатын. Так, тонер, тоник, короче, бет Жуып неден болған, кейін тазалағаннан кейін тазартатын, себетін, тазартатын иә. тоник. Так, мына бізде крем. Значит, Так, жоқ, ночь демеген сияқты. Бұл жаңағыдай не, крем, бетке жағатын крем. Сапасы кәдімгі күшті көрініп тұр. Так, мынау бізде сыворотка ау деймін. Сыворотка жаңағыдай майлап, күшті бет тазартып болғаннан кейін май, короче, мына неге тазартатын. Так, лосьоны, мынау бетке лосьон сүртіп тазартып алатын, әдемі жұмсатады, күшті, супер. Бүгінгі менің распаковка көңілім толды. Ана біреу қалып қойды ғой, айтпа. А, мынау, а, айтқанда, мынау бізде, иә, бұны ұмытып бара жатырмын. А, бұл біздің көз айналамызға жағатын, мына әжімнен, мына неден жағатын. Күшті, өте күшті, сапасы да өте күшті, маған өте қатты ұнады. Так, міне, бүгінгі 32 затқа распаковка жасадым. Және мендегі каналымда түрлі распаковкалар болады. Бастысы, достар, каналыма тіркеліп, мені келесі контенттерімді өткізіп жібермеуге, қарап отыруға лүпілді басып қойып, жазылып кетсеңіздер болады. Келесі Осындай заттар көп болғандықтан, келесі распаковкада кездескенше, достар.